Армысыз қадірлі көрермен, Жетісу арнасының эфирінде карантин хабары. Бүгінгі онлайн сұхбаттағы қонағым таныс болыңыздар. Ақын Айбек Ережеп. Айбек мырза, ассалауму алейкум. Алейкум ассалам. Хал ахуалыңыз қалай? Жақсы, Аллаға шүкір. Ел қатарлы жүріп жатырмыз. Көңіл күйіңіз пәс сияқты ғой, қазіргі уақытқа қатысы бар ма бұның? Жоқ, көңіл күйім жақсы, әйбет. Көп көрінбей кеттіңіз. Қай жақта жүріп жатырсыз? Қазір Алматы облысында, осы өзіміздің аймақта, Алматы қаласында жұмыстармен біраз уақыт Райымбек ауданында қызметте болдым. Одан кейін Алматы қаласына келдім. Қазір осы қаладамыз. Көрерменнің көпшілігі Дүрсіннің айтысынан көз шалып қалған Айбекті көбіне айтыскер ақын деп таниды. Айтыс қайда? Айтыстан біз енді 6-7 жыл бұрын кеттік негізі. Айтысқа енді кететін жаста келді. Бір жағынан Дәулеткерей, Бекжан кезіндегі ағаларымыздың кеткен жасына келдік. Бір жағынан жастармен жағаласа берудің өзі де ыңғайсыз қазір. Бір талантты, мықты, тілінен тікен тайған шешен жігіттер шығып келатыр, қарындастарымыз шығып келатыр артымыздан. Оларға да өздерін көрсетуге мүмкіндік берсек деген ой келді. Екінші жағынан үлкен әдебиетке келу деген арман болды. Ол бала кездегі арманым еді. Поэзияға ауысу, қазақ әдебиетін әлемдік деңгейге дейін көтеру. Осы барыста қазір жұмыс істеп жатырмыз. Мынау түрлі шоу айтыстар қаптап кетті қазір. Сіз енді сол айтыстың ішінде жүрдіңіз. Қазіргі айтыстарға көңіліңіз тола ма? Шоу айтысқа көзқарасыңыз қалай? Шоу айтыс дегеніміз енді алдында Дүрсін ағамыз да өзінің бір сұхбатын айтыпты ғой, бұл енді елге, әншілерге жаттатып айтыс жасау деген дұрыс емес нәрсе деп. Бұл айтыстың қадірін кетіретін. Қазір халықтың бәрі әншілер де айтыса алады екен деп ойлап қалды шоу айтысқа қарап. Негізі олай емес қой, оның да бір артынан бір ақын еріп жүріп жазып беріп отыр. Менің ойымша енді ұйымдастырушылардың өзі осы танымал тұлғалардың аузымен халыққа біраз насихат жасағысы келді ма, сондай ойлары болды ма, сол үшін шығарып жатқан шығар деймін. Негізі шоу айтыс дегеннен айтыстың дәрежесін көтеретін емес, негізі төмендететін нәрсе ғой былай алғанда. Ал талантты тұлғаларымыз соның арасында көрінбей қалып жатыр. Сондықтан енді шоу айтысқа көзқарасым осындай. Негізі кезіндегі Ермановтың 2 сағаттық жекпе-жек айтыстарының дәрежесі бұдан әлдеқайда жоғары еді. Нағыз шоу айтыс деген солар еді. Тікелей эфирде. Иә, тікелей эфирде. Шоу айтыстың өзінің жаңағындай өзінің мамандарымен жасаған халыққа өте не болар еді. Жағымды бір жағынан салт-дәстүріміздің де айтысымыздың да дәрежесін арттырған болып саналар еді осы. Жақсы, енді жаңа мына үлкен әдебиетке қарай бет бұрсам деп қазір соған қарай ден қойып жатырсыз. Шығармашылық қалай? Мынау карантин уақытында нақ осы сол әдебиетпен жазумен айналысатын уақыт туғандай шығар өзі. Солай болған шығар. Карантиннің бір жақсысы осы кітап оқуға, ізденуге, бір жағынан шығармашылығымен айналысуға, өлеңдерімді қаралауға, біраз жазуға соған мүмкіндік берді шығар. Енді бір жағынан халыққа да енді балашаға бағу керек, тиын табу керек, алай-бұлай шапқылау керек, өлім жітім бар, той томалақ бар деген сияқты сол жағынан қысылғанмен, бірақ мынау шығармашылық адамдарына бір жағынан ыңғайлы болды. Біз алғашында бастала салғанда мен Райымбек ауданы дедім. Ол кезде ең бірінші қалалық аймақтардан Алматыда мысалы халық ауылға, ауылдың халқы шығып кетсін, қаланың халқы кіріп кетсін деген сондай бір жетілік па, сондай нұсқау берілді ғой ең алғашында. Иә. Сол кезде ең алғашқы болып Райымбек ауданы өзінің кіреберіс аймағына бекет қойды. Бұл бекетте 3 күн, 4 күннің ішінде ауданға 5000 халық кіріп санақ бойынша. Бірден енді бұл арасында студенттер бар, қаладағы жұмыс жасап жүрген кісілер бар, немесе қалада тұратындар, әке-шешесі қаладағы кісілер бәрі
осы 5000 адам ауылданға 4 күннің ішінде кіріп кетті. Бұның енді басы қорқынышты болды ғой. Қанша дегенмен. Сол кезде бекетте біздің енді сес мамандары сол жерде қай үйге бару керек, барды, кімнің үйіне барды, қай ауылға барды, соның бәрін қадағалап жазып, және сол ауылдан үйден 15 күнге дейін шықпауын сұраған екен. Мен 5000 адам кірді деген кезде ойлағам, аудан орталығы деген газ құжынап адам болып кететін жар еді. Біз деген ондайды көрмегенбіз. Бірақ деген халықтың өзіне деген жауапкершілігі сол кезде таң қалдырды. Көшеде бірде бір адам болған жоқ. Мына карантин кезінде ауданның өзінде де қаладан келген кісілердің өзі мына ауыл халқына зиянымыз тиіп кетпесін деген үлкен бір не болды ғой деймін кеуделерінде. Сондықтан ешкімді көре алмадым. 20-30 күн өтті, әйтеуір кішкене беті қайтты, ешкім жоқ, ауданнан ешкім жоқ, ешкім кірмейді деген уақытта ғана халық көшеде ақырындап ақырындап жүре бастады. Оған дейін бұрынғы адамдарды ғана жұмысына барып келген кісілерді ғана көрді. Кейбір жұмыс орындары енді қашықтықтан жұмыс істеп жатты. Осылай болды. Карантин енді біраз қорқыныш алып келді ғой халыққа. Қалалық жерде көп қатты білінді дейді, біздің аудандық жерде қатты білінбеді. Мынау екінші бір нені ашты ғой, бекеттерді ашып қалаға кіріп шығуға мүмкіндік жасаған кезде ғана біздің ауданнан сол қаладағы тойға барып келген кісілердің арасынан шықты біраз кісілер. Оған дейін бізде сондай сақтықтың арқасында ешкім ауырған жоқ, ешкім ондай жұқтырған жоқ, білген жоқпыз. Бірақ теледидардан көріп біліп отырдық, барынша мынау сақтық шараларын ешкім жоқ болса да маскамызды тағып, бетпердемізді тағып сөйтіп жүрдік. Енді біздің Райымбек ауданы өте бізге қорқынышты болып көрінді, өйткені бір жағынан таудың үстінде суық аймақ, көктемнің өзі кеш келеді, бұл енді өкпеге жұғатын ауру екен алдына тыныс арқылы. Екінші жағынан сол болды. Қорқынышты болған жағы сол ғана болды, енді суықтық жағы бір жағынан. Пневмония болмаса тез тез ары қарай алып кету, дәрігерлердің ол жерде шама шарқы келе ма аудандық жерде. Қаладан 350 шақырым жердегі жер. Екінші жағынан дәрігерлердің құралдары, аппараттар. Айеке, мынау төрт қабырғаға қамалып болғаннан кейін бұл карантин сізге қандай ой түйгізді? Не түйдіңіз карантинде отырып? Біз карантинде енді мен ойымды өзім бір COVID-19 деген кішігірім мини поэма дейді ғой, сондай жазып шықтым. Ең алғашында басында осындай басталып, арты деген мына халықтың азық түліктен қысылуына, ашаршылыққа алып келіп соғуы мүмкін ба деп. Өйткені бәрі солай, дүниежүзі ғалымдар да экономистер де солай шулап жатты. Содан кейін осы COVID-19 деген поэманы жазып шықтық енді. Енді мынау білесіз, тәуелсіздігімізге 30 жыл болды, міне аяқ бастық 30 жылға. Бұл тәуелсіздік Айбекке не берді? Сіз тәуелсіздікпен қалай мақтанасыз? Біз қайта мынау бодандық деген қамытын кимеген ұрпақпыз ғой. Біздің есіміз кірген кезде осы тәуелсіздік оянды санамыз алғаш. Тәуелсіздік алған кезде мен өзім 5 жастамын. Ол кезде әлі мынау боданды ондай нәрседен тыс еді менің ойларым. Сондықтан тәуелсіздік дегенді кейін тарихтан оқып отырып мынау 70 жыл қандай болды, 70 жылдың ар шетіндегі 200 жылымыз ата бабаларымыздың қандай қиындықпен келгені, Ресей империясының бізді бағындыру үшін мынау шығысқа ашылған терезе деп Индияға ары қарай шығысқа Тибетке өтіп кету мақсат арқылы бізді басып өтуінің өзі қиындыққа соқтырған аталарымыздың ең соңғы ханымыз Кенесары қайтыс болып, оның арасында түрлі азаттық көтерілістер,
пайда болды. Мен құр көтеріліс дегенге қарсым, бұл жылдардағы. Мысалы, Кенесары көтерілісі деп айтады, басқа көтеріліс. Бұл не жай ғана көтеріліс емес, азаттық үшін көтеріліс. Өйткені жай көтерілісті құлдар жасайды. Спартак көтерілісі деген сияқты. Ал біз құл емеспіз ғой, біз деген тәуелсіздік үшін азаттық көтерілісін жасаған ұрпақтарымыз. Одан кейінгі санамды Әлихан Бөкейхановтарымыз, аталарымыз, алаш арыстары. Алаш арыстары өздерінің жанын қиятынын білді ғой, ол кісілерді атылатынын білді. Тұрар Рысқұловтар да. Бірақ соның өзінде де қайтпай оққа қарай оқтан жылдам жүгірген кісілер болды ғой. Азаттық деген мен үшін енді үлкен бір құны жетпес ең бағалы нәрселердің бірі. Азаттықтың ауасын жұту деген үлкен бақыт қой. Өзіңнің тіліңнен, дініңнен айырылу деген үлкен қасірет. Сондықтан азаттықтың қадірін білейік. Еліміз тыныш болсын, туымыз биікке желбіресін. Осы азаттықты ұстап, болашақ ұрпақтың қолына аманат етіп, олар да осыдан айырылып қалмайтындай, осымен мақтанатындай дәрежеге алып барсақ, ол да бір үлкен қуаныш. Бұл біздің мойнымызға артылған аманат қой. Тәуелсіздікті өлеңмен өрейік онда. Өлеңге кезек берейік. Алғаш деген. Өлең оқып берейін. Алғаш атқа 3000 жыл бұрын міндім. Дүниенің беймәлім тілін білдім. Табиғатпен сөйлессем деп ойладым адамзатқа. Келді оны ұғындырғым. Жүгендедім, баптадым, сұлы бердім. Қатты асықтым арманның тілін ердім. Дәуірлердің басынан қарғып өтіп, дүбірлеттім кеудесін сірі жолдың. Жүйткіп жердің шетіне жетсем дедім. Уақытты алқынтып кетсем дедім. Ертегінде айналып ертегіге болашақтың жүзінен өпсем дедім. Қыр басында шаң жұтып мына жалған. Айдалада ақырып жылап алған. Ғасыр сайын қоштасып қала берді адыр сайын көз жазып тірі адамнан. Алғаш құйғып өткенде сар даладан, желге мінген патшадай пан қараған, ажалды да жеткізбей кетсем деген алаңға сар ой келді сонда маған. Таш шіркін. Рахмет. Айеке, жалпы өзіңіз қазір мынау жыр бәйгесіне мүшайраға қатысып тұрасыз ба? Көп қатыса беремін деп айтпаймын, бірақ Алматы облысы ұйымдастырған мүшәйралардың бір екеуіне қатыстым. Амандық Батталов ағамыз Ақын деген жылдағы жүлдесі бар екен. Шығармашылық прозашыларға, поэзия жазатын кісілерге, жастарға арналған ғой. Бұл енді өзіміздің облыста болғаннан кейін соған қатыстым. Бірақ әлі қалған неге қатыспадым. Енді республикалық нелерге қатыссам деген ойым бар. Биыл да алтын тобылға қатыссам деп едім республикалық. Бірақ оған да қатысуға мүмкіндігім болмай қалды. Сондай болып тұрады енді ара-арасында. Бұл жазбалық поэзиядан басқа сіз прозада жазасыз ба? Мен аудармамен айналысам. АқШ ақыны Роберт Фрост деген кісі бар. Халық ақшынан халық ақыны. Бұл кісіні кезінде мына орыстың Нобель сыйлығын алған ақыны бар, Бродский деген. Бұл кісі туралы үлкен мақала жазған. Бродский енді ақшыда тұрған ғой кезінде, өзі еврей ұлтынан өз Нобель сыйлығын алған. Және де жаңа Фростты көптеген Нобель сыйлығының иегерлері мойындап кеткен. Бірақ өзі ондай жүлден алмаған, бірақ ақыштың бүкіл жүлдесін алған. Ақышта қандай мемлекеттік жүлде бар, соның бәрін алған кісі. Осы кісінің шығармашылықтарын аударым. Бұл біздің қазақ халқына кішкене тыңнан сүретін салатындай, кейінгі әдебиетшілер үйренетіндей бір стильдегі ақындар. Одан кейін Томас Элиот деген. Бұл кісі де ағылшын тілді ақын, ағылшындардың ақыны. Бұл да Нобель сыйлығының иегері. Көптеген ақындар бар енді. Қазір айта берсе енді. Енді жаңа өзіңіз мынау Нарынқол өңірін айтып отырсыз. Сол жерден талай таланттарды туғызған Нарынқол ғой ол. Сол жерде біздің
Бердібек ағамыз шықты білесіз. Сол мынау қазір біздің қазақ жылайды балаларға жазатын ешкім қалмады. Жазушы жоқ, ақын жоқ. Бұның себебі неде? Балаға жазу тым күрделі ма? Бала тілімен жазу тым қиын ба? Балаға жазу үшін бала психологиясын өте мықты білу керексің. Екінші жағынан балалық жүрек болу керек қой. Кезінде Бердібек ағаларымыз қандай адам болды? Ол кісілер бір өздері бір аңқылдаған аңғал, мысалы мінездемелерін оқып отсақ, өздері жайдарлы, және баламен көп сөйлесетін, көп тілдесетін. Екінші жағынан осы психологияны меңгерудің өзі өте қиын ба деп ойлаймын. Әйтпесе балалар жазушылары шығатындай ақ уақыт болды. Бердібек атамыздан кейін енді көп шыққан жоқ қой. Кейін мынау Ұлан газетін басқарған Сұлтан Қалиұлы деген ағамыз болды. Қазір қайтыс болып кетті ол кісі. Ол кісі ақын болды, балалар ақыны. Балалар әдебиеті соншалық қиын шығар деп ойлаймын. Мен өзімді балаларға арналып бір неке жазайын десем, бірақ соған нем жетпейді әлі күнге дейін. Балаларға деген, балалардың сана сезіміне, психологиясына ыңғайлы бір дүние таным, дүние таба алмаймын ылғи шығармашылықтан. Сондықтан қиын шығар деп ойлаймын. Бірақ енді жоқ емес, бар деп ойлаймыз. Қазір Алтын тобылға қатысып отқан анау номинациялардың ішінде балалар шығармашылығына арналған дегендерде біраз адамдардың атын оқып біліп қаламыз ғой балаларға балалар әдебиетінен. Соған мақсат та жоқ па деп ойлаймын қазір. Сіз мынау жазып жүрген дүниелеріңіздің бәрін жазып жүрген дүниелеріңіздің бәрін хаттап, шоттап бір жинақ қылып шығардыңыз ба? Алдағы уақытта қандай жоспарлар бар? Алдағы уақытта иә, бірінші жоспарым осы кітабымды шығару. Қазір осы өлеңдерімді жинақтап жатырмын. Біреу анда қалған, біреу мұнда қалған деген сияқты. Біреу қағазда жазылып қалған, біреу ноутбукта, телефонда жазылған, осылардың бәрінің редакторлық жұмыстарымен айналысып жатырмын осы кезде жинақтап. Бұйыртса бір кітабымды шығарам. Оған енді шығарып береміз деген кісілер де көбейіп тұр. Бірақ енді өзім шығаратын шығармын. Осындай жұмыстар атқарылып жатыр қазір алда. Сол кітап шығару ғой, кеш өткізу кішігірім. Иә. Ақындық деген дерт. Білесіз. Бұл дертті қашан жұқтырып алып жүрсіз? Бұл енді кішкентай кезімізде ғой, өзіміздің енді ең алғаш 8-9 оқыған, 8-9 жастарда ма, сол кезде пайда болған шығар ең алғаш. Шарапат деген әпкеміз бар еді соған. Айналайын Шарапат таудап піскен қарақат деп ұйқастырып өлең шығарып содан басталып кетті ғой. Сол қызға қыздарға шығара бердік мектепте, қыздарға хат жазғанда қазіргідей SMS жазбайсың ғой, біздің кезде телефон жоқ. Телефонның келгенінде де мына аз ақ уақыт болды ғой. Сол кезде өлең деп хат жазып жібересің, соны апарып бересің, ол қыздар риза болады, оған сен де риза боласың. Бір жағынан сол қыздарға өлең жазып жүріп ап кішкене ақындық жолында, шығармашылық жолында жетіліп кеттім мектепте. Мұқағали ағамыздың махаббат, поэзия махаббаттан басталып парасаттан аяқталады дейтіні осы ғой айеке. Көрермендерімізге сылдыр сөз болып кетіп жүрмесін, арасын өлеңмен де көркемдеп отырайық. Енді махаббатыңыздан оқысаңыз да, парасатынан оқысаңыз да, енді өз еркіңіз, бір өлең оқыңыз енді, қолға салайық тағы да. Біздің артымыздан енді талай ұрпақ келеді ғой енді. Олардың да алып келетін небір жаңалықтары болады. Біздің де сол ұрпақтарға қалдырып келетін жаңалығымыз болу керек. Түргеленді деген өлең. Бағзы заман орнынан түргеленді. Күнде бір күн онсыз да түнгенеді. Сәлемін ал жамбастап жата бермей, біздің жаққа шығыстан күн келеді. Тұрғын енді оянған аш көзіңді, ей дүние, есің ал жас кезіңді. Күні дәуір үстіңнің шаңын қағып, күн астына сүйретіп тасты өзіңді. Көрсет бізге қадамды ағат болар,
өкінішті қайғыны сабақ болар, көрсет бізге адалдық адамдықты, нұр қоранған жүректер қанаттанар, соқпақтардан, далада тауда қалған, ескі шақар ессіз таңбалардан, көзіңді ашшы төсеші қалғаныңды қылыштардың жүзіне қан қамалған, айтшы бізге сұлудан әр таярын, сәбидің де сәлден соң қартаярын, айтшы бізге су жаңа мана күннің ертең барып жаныңа жан таярын, бағыз заман орныңнан түрегеленді, күнде бір күн онсыз да түнгенеді, сәлем мынау жан бастап жата берілмей, біздің жаққа шығыстан күн келеді. Ай бәрекелді. Әлеуметтік желіде осыдан 3 күн бұрын сіздің торғайлар деген өлеңіңізді оқыдық. Иә. Құтты болсын, тамаша. Бұл торғайларды жазуыңызға себеп елден кетіп жатқан, өзге жақта көшіп жатқан бауырлардың ісіне шыққан өлең бе, жоқ бұдан басқа да астар іздеуіміз керек пе? Торғайлар деген өлең енді бір жағынан туған жерге деген бір үлкен құрметтің белгісі ғой. Сол үшін жазылып, туған жерімізді өзімізді құрметтейік. Елден айырылған ер болмайды. Отан оттандастық деген мақсатта жазылған негізі. Бұдан 3-4 жыл бұрын жазылған өлең еді. Бірақ өзім әлеуметтік желіге салмай жүрдім. Екінші жағынан жаңағы әлеуметтік желіге салу мақсатым жаңағы. Енді шетелге кетсе кете берсің ғой енді. Өзі әркімнің өзінің біледі, өзінің санасы бар. Бірақ оны жарнамалаудың қажеті жоқ. Мына жақтың тұрмысы жақсы, анау-мынау деп жарнамалаудың қажеті жоқ. Өйткені отаныңа, туған жеріңе жетпейді ғой. Өйткені бабаларымыз да айтып кеткен, өз өліңді өз көлде сұлтан болғанша өз өліңде ұлтан бол деп. Баяғы ба аталарымыз да дамыған Англияға, дамыған Францияға көшіп кетеді ғой, мынандай сары далада мал бағып жүргенше. Мына жеріміз, еліміз бізге қымбат болмаса. Сондықтан сол әлеуметтік желіге салған себебім де сол еді, торғайларды. Кезек берейік торғайларға да. Торғайларды оқып берейін онда. Көксау бұлттар түш көрініп өткенде, көз аяңдап баумен баққа жеткенде, тастай салып өсіп өнген ұясын құстар ұшып жылы жаққа кеткенде, көкте тырна көшкен сәтте тізіліп, пештеріңге басқан кезде сызылып, сар жапырақ қоштасқанда өмірмен сабағынан түскен далма үзіліп, саябақтар қалың ойға шомғанда, ақша қыздың ақша беті тоңғанда, арса-арса бұтағына ағаштың ақ қанатты көбелектер қонғанда, жер үстіне ақ көрпесін жапқанда, өзен көлдің бетіне мұз қатқанда, қар үстінде алай-дүлей ақ боран ашуланып, асыр салып жатқанда, қиындыққа қарамастан ән бастап, намыс туын, рух туын қолға ұстап, қалады екен шырфыр болып толғайлар, қатал қыста туған жерін қорғаштап, туған дала тұғырына айналған, көзетінде күлгі беріп қайғалған, торғайлардың қарашықтай жүрегі отанының шыбығына байланған, сынығына, сынағына сыр бермеген құдайдың, аяздарда астың түшіп күнайдың, сондықтан да қыран құстар тобына торғайларды кіргізуді сұраймын. Ай бәрекелді. Айеке, енді мынау өзіңіздің отбасыңыз жөнінде, өскен орта жөнінде аз кем көрерменімізге де ақпар бере кетіңіз. Райымбек ауданында тудым, Шәлкөде ауылы. Сол жерде Райымбек ауданында 4-ші сыныпқа дейін оқыдым, одан кейін Талғар қаласына көшіп келдік. Осы Талғар қаласында мектеп бітірдім. Шығармашылық жолым осы Талғар ауданынан басталды. Осы жерде жазып сызуды үйрендік. Одан кейін Абай атындағы Қазақ ұлттық педагогикалық университетін бітірдік. Әдебиетшілердің оқу орны дейді ғой қазір. Қазгу журналистердің оқу орны болса, АГУ, біздің кезде АГУ болатын. Бірінші, одан кейін ұлттық статус алды ол университет. Әдебиетшілердің оқу орны. Сол жерде оқып жүріп, айтысқа шығып кеттік аяқ астынан.
ақындыққа, шығармашылыққа, әдебиетке келуімізге осылай бастама болды. Қазір енді екі баланың әкесімін. Онлайн деген оның өзінің қиындығында, қызығында, шыжығында көріп жатырмыз ғой, қай салада да. Лайым әрқашан қол алысып, құшақтасып, бір дастархан басында емен жарқын отыруды нәсіп етсін. Сізбен біз сұхбаттасып отырғанға да жарты сағатқа жуық уақыт болған екен. Мынау тәуелсіздік мерекесі құтты болсын бәрімізге. Сізбен бізді тамашалап отырған көрерменді тәуелсіздік мерекесімен құттықтап, жылы лебізіңізді айтсаңыз рұқсат, өлең оқиым десеңіз оған да мархабат. Карантин деген мұның арқасында адамның қадірін білдік қой, бір біріміздің қадірімізді білдік. Алыстағы бауырларымыз сағынды. Қарындастар, туған туыстар, дос жарандарымызбен бір шүйіркелесіп, әңгімелесудің өзі бір үлкен қазына байлық екенін ұғындырды ғой. Бұл енді міне тәуелсіздігіміз баянды болсын. Ақыретке дейін осы тәуелсіздігімізді сақтап тұратын ел болайық, рухани бай халық болайық. Алла тағала осы тәуелсіздігімізден айырмасын. Дами берейік, алға баса берейік. Болашақ ұрпақтар осы қазақтың, Қазақстанның атын шығаратын ұрпақтар болсын. Талант болсын, талапты болсын, жігерлі болсын. Ел жұртымыздың еңсесі биік болсын. Үнемі аттан, табанымыз таудан түспесін. Биіктен көріне берейік. Осыған байланысты постмодернизм бағытында жазылған өлең еді. Мен балықпын деген өлең. Бұл өлең ұлтымыз үшін шырақшы болған аталарымызға арнасам да болады. Кезінде ел жоғын қараңғы қазақ көгіні өрмелеп шығып күн болам деген аталарымыздың арманындай. Бізде сондай ізденімпаз ұрпақ болайық деген мағынада ғой енді. Мен балықпын, кәдімгі балықпын мен. Мұхит, теңіз, көл асты танып білген. Таудай толқын тап келсе тағдырыма тәуекелге бел болып жарып кірген. Кенеземді туғалы құрғатпаған, мөлдіреген суларым қымбатмаған, анам мені өмірге әкелгенде жасыл балдыр тербетіп құндақтаған, мен балықпын бір кезге уылдырық, иірімнен иірім қуып жүріп, ақ сүт беріп өсірді ақ толқындар жылағысқа бойымды жуындырып, қанша балық жүздеген менен бұрын, өлшесем деп мұхиттың тереңдігін, солар әлі көрмеген су астының меруертін тапсам деп келем бүгін. Сол мақсатта санам көп сарсаң болды, тұңғиыққа ең терең салсам жолды, су астының қараңғы түкпірін барсам болды, жап жарық боп кетсем сол алаудан, жанымдағы бүгінгі қалау арман, сондықтан да балықтар мен әзірше алыс жүзгім келеді жағалаудан. Ай, бәрекелді. Рахмет, амандық болсын, алғыстан басқа сөз жоқ. Жақсы күндерде жүздескенше. Өздеріңізге де рахмет. Жетісу телеарнасының ұжымына да рахмет. Еңбектеріңіз жемісті болсын. Қадірлі көрермен, бізге берілген уақыт осымен тәмам. Ал бізде онлайн сұхбатта болған ақын Айбек Ережеп. Мен сіздермен келесі хабарға дейін қоштасамын. Аман сау болыңыздар.